Сәлем достар! Бүгін сіз онлайн-банк мобильді қосымшасында валюталық аударымдарды қалай жасау керек екенін білесіз. Операцияға өту үшін негізгі экранда құру батырмасын басыңыз. Аударымдар бөлімінде валюта мен аударым батырмасын таңдаңыз. Валюталық аударымды толтыру нысаны көрсетіледі. Жолдарын толтырыңыз. Егер төлем валюталық шарт негізінде жасалса, анықтамалықтан келісім шартты таңдаңыз. Ары қарай батырмасын басыңыз. Келесі қадамда алушы туралы ақпаратты көрсетіңіз. Алушының атауы, алушының банкінің свифті және алушының шоты. Бек толтыру үшін ай ақпараттық белгісін басып, кеңестерді пайдаланыңыз. Ақша алушының нақты мекенжайын көрсетіңіз. Ары қарай батырмасын басыңыз. Төлемнің ерекшеліктерін толтырыңыз. Төлем мақсатында негізін және қосымша ақпаратты көрсетіңіз. Сондай-ақ төлем мақсатының кодын толтырыңыз. Оны анықтамалықтан таңдауға болады. Банктың комиссияны есептен шығару шотын таңдаңыз. Ары қарай қол қою батырмасын басыңыз. Қол қойылғаннан кейін құжат банктың өңдеуіне жіберіледі. Аударым мәртебесін тексеру үшін операцияларға батырмасын басыңыз. Операциялар бөлімінен төлем ерекшеліктерін таңдау арқылы сіз шетелдік банктердің өңдеу мәртебесін қарап, SWIFT растауын жүктей аласыз. Онлайн банкте кездескенше.